Ассаламу алейкум. Эфирде шұғыл шақырылым бағдарламасы. Бүгінгі таңға келіп түскен оқыс оқиғалар ретімен таныстыратын мен Нұрлан Сұлтанбек. Өз көліктеріңізге сақ болыңыздар. Шәмші Қалдаяқ көшесінде дүкендердің бірінің алдында көлігін қойған азаматтың машинасын біреулер айдап алып кетті. Оқиға 23 наурыз күні кешке орын алып, Мерседес иесі бірнеше минутқа азық-түлік үшін дүкенге кірген бойда көлігінен айырылған. Мұны шыққанда байқаған көлік иесі бірден полицияға хабар берді. Полицейлер жедел іздестіру шараларына бірден кірісті. Көп ұзамай көлікті айдап кеткен азаматты ұстады, көлікті игере алмай жол жиегіне шығып кеткен. Машинаның дөңгелектері жарылып, зақымдалған. Қалдаяқова Жақынбекова болды машина. Машинаның кілтімен тапсырды. Кілтімен 2 минутқа шейін кірдім ішке. Қайтып шықсам уже машина жоқ қой, көрдіңіз. Магазин кірдім. Ана баланы бірақ ана парк металлургтан көрген мен. Өтіп бара жатқанша бұл. Әкеткен адам. Көрген мен, белгісіз азамат. Энергия келдім көрші, түрі подозреваемый ғой көрші, капот ашық машинаның көрші. Ұрлап кеткен ғой көрші. Көлік жүрмей қалған соң күдікті Мерседестің аккумуляторын шешіп алып қашпақ болады, бірақ бұл ойы жүзеге аспаған. Полиция қызметкерлерінің ойынша ол мас күйде көлік басқарған. Ол тергеу мен сотта кейін оңаған жасаған қылмысын одан сайын күшейтпек. Күдікті Абай аудандық полиция басқармасына қамауға алынды. Жол көлік оқиғасына тап болғандар бірден ауруханаға түсті. Апатбай Тұрсынов пен Желтоқсан көшелерінің қиылысында кешкі сағат 9:00 болған. Жол қиылысында Мазда жеңіл автокөлігі мен Jeep Grand Cherokee жол талғамайтын көлік соқтығысқан. Куәгерлердің айтуынша Мазда жүргізушісі Желтоқсан көшесінің бойымен қиылыста кері бұрылыс жасаған. Сол уақытта қарама-қарсы бағытта келе жатқан Jeep көлігі қатты жылдамдықпен апатты болдырмау үшін рулін басқа жаққа бұрып жіберген. Осылайша жол бойындағы ағашты сындырды. Бұл оқиғадан 2 жолаушы зардап шекті. Мазда жүргізушісі ауруханаға жатқызылды. Оқиға орнына полицейлер де шақыртылды. Кешкі сағат 11:00 101 өртке қарсы қызмет пультіне Қызылжар шағын ауданындағы өрт туралы шақырту келіп түсті. Хабарламада Байге көшесінің бойында үй жанып жатқаны айтылған. Шақырту орнына апаттар медицинасы орталығының экипажы 2 өрт сөндіру есебіне қарсы мамандар мен техника шықты. Және 1 жедел өрт сөндіру машинасы келді. Шақырту орнына келген кезде үйдің өрті расталмады. Көшеде қоқыс контейнері жанған. Өрт сөндірушілер қоқысқа толы жәшікті сөндіріп кетті. Бүгін келіп түскен жаңалықтар легі осы. Егер сіз қандай да бір апатты жағдайдың куәсі болсаңыз, немесе оқыс оқиғаны ұялы телефоныңызға түсіріп алсаңыз, бізбен бөлісіңіз. Сізге қарсы заң бұзылса, құқығыңыз тапталып, зорлық-зомбылық құрбаны болсаңыз, бізбен міндетті түрде байланыссаңыз болады. Төменде көрсетілген байланыс телефондары мен WhatsApp желісі 24 сағат бойы жұмыс жасайды. Осылайша бағдарламаның мобильді репортері болыңыз.